Басырамыз. Тұтынушылардың құқығын қорғау департаменті Кисел компаниясын сотқа берді. Бұл туралы департамент басшысы Әлем Уәлиев баяндады. Оған себеп байланыс операторының келісім шартты бұзуы. Яғни құжат бойынша компания тариф бағасына екінші тараптың, яғни тұтынушының келісім арқылы ғана өзгертуі тиіс. Алайда іс жүзінде бәрі басқаша болған. Жүргізілген мониторингке сәйкес әлеуметтік желіде компанияға сары шағым көп. Департамент соған сай әрекет еткен. Бас себеп келісім шарттың бұзылуы, бағаны басып айлы көтеруі. Тараптардың келісімсіз жұмыс жасау осын ескерген ұйым аталған компанияға қатысты сотқа арыз берген. Қазір таңда іс сотпен қаралуда. Хотя по закону есть правила оказания услуг сотовой связи. Заң бойынша ұялы байланыс қызметтері тұтынушылардың рұқсатын сұрауға міндетті. Сәйкесінше тараптардың арасында баланс сақталу керек еді, бірақ олай болмай шықты. Сондықтан бізде осындай әрекетке барып отырмыз. Тұрғындар интернет жылдамдығының баяу екенін айтады, сапада сын көтермейді дейді. Тіпті кейбірі басқа ұялы байланыс операторына ауысуға мәжбүр болған. Сит бір жерде бар, бір жерде дұрыс істемейді. 4G. Не, скорость слабая. Единицамызды салып қоясың ғой ақшаңды. Соны түсініксіз күйде жоғалып кете береді. Жұмыс жасауы слабый, әлсіз. Келісім болған жоқ ондай. Ескертілгенде жоқ, мысалы қымбаттайды деп. Ол қымбаттады, иә. Тариф қымбат деп ойламайсыз? Өзім 4000 саламын. Сіз үшін қымбат па? Негізі қымбат қой енді, бірақ жақсы ұстау үшін көбірек салу керек. Жалпы өткен жылдың қорытындысы бойынша департаментке 518 арыз келіп түскен. Жалпы сомасы 53 378 мың 10 теңге қаражат тұтынушыларға кері қайтарылған. Егер тұтынушыға қатысты қандай да бір құқық бұзушылық анықталған жағдайда 30 10 54 байланыс нөмірі жұмыс істейді. Нұрлыбек Бақтар Тұрботпанов, жаңалық қызметі.